Барлықтарыңызға қайырлы күн. Мен бүгін сіздерге өзімнің Инстаграм парақшамда айтқандағыдай 5000 теңге бонусты қалай алуға болады, соны көрсеткім келеді. Алдымен менің Инстаграм және YouTube каналыма тіркеліңіздер, себебі ең пайдалы ақпараттар менің осы екі каналымда. Ал енді бастасақ. Ең бірінші, сіздерде міндетті түрде Freedom Super App приложениесін скачать етіп алыңыздар. Жоқ болса, мен сіздерге ссылка жіберемін. Менде скачать етіліп дайын тұр. Осыны ашасыздар. Регистрация өтулеріңізге болады. Содан кейін мына жерде көкпен шығып тұр: «Приглашайте друзей», яғни достарыңызды шақырыңыздар және бір досыңызға 3000 теңге кэшбэк алыңыздар деп жазылып тұр. Мінекей, соны басасыздар. Енді мына жерде «Как это работает» дегенді басуларыңызға болады. Бұл жерде толық ақпарат шығады, яғни бір досыңызды шақырсаңыз, онда екеуіңізде де 1000 теңге кэшбэк аласыздар. Одан кейін сіздің шақырған досыңыз 50 000 теңгеге сауда жасайтын болса, осы карточка арқылы сіз тағы да 1500 теңге кэшбэк аласыз. Және де ол досыңыз тағы бір досымен алмасатын болса, онда сіз тағы да 100 теңгеден кэшбэк аласыздар. Осылай сіз шамамен 5 адамға дейін кэшбэк ала аласыздар. Жай ғана егер сіздің ссылкаңыз бойынша приложение скачать еткен күннің өзінде сіздер 1000 теңге кэшбэк аласыздар. Міндетті түрде регистрацияны өту керек скачать еткеннен кейін. Содан кейін мына жерде «Регистрация друзей» және «Активных друзей» ден бассаңыздар, сіздер кімге жібердіңіздер, сол адамдар шығып тұрады. Енді осылай танысқаннан кейін, міне, «Приглашайте друзей» деп тұр ғой. WhatsApp арқылы ссылка жібергіңіз келсе, мына жерде WhatsApp таңдайсыз немесе мына жерде «Отправить» деген кнопка тұр, соны басасыздар. Мысалы, WhatsApp арқылы жібергіңіз келсе, WhatsAppты таңдайсыздар. Ал енді кэшбэк бойынша қандай да бір сұрақтарыңыз болса немесе ол түспей қалатын болса немесе басқа да сұрақтарыңыз болса, онда мына жерде «Сообщение» деген кіресіздер. Мына жерде «Поддержка» дегенге өзіңіздің сұрақтарыңызды жазатын боласыздар. Қандай сұрағыңыз, сұрақ сізді мазалайды, осы «Поддержка» дегенге жазып кетесіздер. Ал енді видео ұнаса, лайк, сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырыңыздар және де достарыңызбен, туыстарыңызбен бөлісіңіздер, өйткені менің каналымда ең пайдалы видеолар бар. Назарларыңызға рахмет.